армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысында зейнетке шыққан ұстаздар қайта жұмысқа шақыртылып жатыр. Өйткені мектептерде мұғалім тапшы. Пришахтинскіде Адарешка атты жаңа балабақша ашылды. Мектепке дейінгі білім беру мекемесі мен облыс әкімі Ерлан Қошанов танысты. Шахарымызда қалашылық бағытта электробус қатынай бастады. Әзірге жалғыз экоколик үйреншікті автобустармен салыстырғанда экологиялық таза және үнемді болады деп күтілуде. Қарағанды облысында зейнетке шыққан ұстаздар қайта жұмысқа шақыртылып жатыр. Өйткені мектептерде мұғалім тапшы. Әсіресе жалақысы міндетін ақтамайтын қызметтен жас педагогтар аттон ала қашады екен. Аймақта 400-ге жоқ ұстаздың жетіспейтінін білім беру бөліміндегілер де растап отыр. Мектептерді аралап ұстаздар қауымының мұң мұқтажын тыңдап қайтқан тілші әңгімелейді. Гүлнар Мамежанова Қарағандыдағы нөмір 38-ші гимназиясында 1986 жылдан бері сабақ беріп келеді. Былтырғы жылы зейнеткерлікке шығамын деген сол еді. Мектеп директоры қайта оралуды айтыпты, өйткені аймақта маман тапшы екен. Сөзінше, мектепке келген жас ұстаздың күні қиын, есеп жазу былай тұрсын, бітпейтін құжат толтырып, таңның атысынан қас қарайғанша мектепте қамалатын жастарға жаным ашиды дейді. Мен ойлағам, немерелермен отырам, балаларға қараймын. Балабақшаға апарам, әр түрлі үйірмелерге апарам деп ойлағам. Бірақ менің еңбегімді бағалап, біздің директор мектепке шақырды. Қазақстанның бүкіл мектептеріне жастар келмейді, өйткені аз төлейді. Одан кейін мектепте қазір жұмыс істеуге өте қиын жастарға, олар шыдамай жұмыстан кетеді. Ал Екатерина Стрыбынь Қарағанды мемлекеттік университетінің түлегі, математика пәнінің мұғалімі дипломын алған ол, үш тілді жетік меңгерген. Бір жылдан бері мұғалімнің азғана жалақысына күн көріп отырған ұстаз, білім ошағында бұдан әрі қалуға шамам жоқ дейді. Әрине кеткім келеді, ең бастысы жалақы үшін, өте аз. Істейтін жұмыс көп, алатын ақшамыз аз. Сонымен бірге мектептердегі жағдай да алаңдатады, кабинеттер өте кішкентай. Ал білім басқармасындағылар жастарды еңбек сүйгіштікке шақыру мен әлек. Педагогикалық мамандықты сүйетін мамандар келеді деп ойлаймын мектепке, жұмыс істеуге. Сол мамандықты алдына қойып, жақсы ұстаз болам деген адамдар өз мақсатына жету керек. Зейнеткер мұғалімдердің санының азаюы мектептерге жас мамандардың келуіне байланысты. Мамандар мұны әсіресе соңғы жылдарда етек алған үрдістеп отыр. Мәселен, былтырдан бері 1000-нан аса зейнеткер мұғалімді жұмысқа қайта шақыруға тура келген. Білім басқармасындағылар Астанаға жас мамандардың жағдайын жақсарту туралы ұсыныстарды жыл сайын жолдайтындарын айтады, бірақ әзірге нәтиже жоқ. Үкіметтен бұл мәселені жан-жақты зерттеп, нақты шешім қабылдауды ұстаздар қауымы да сұрап отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда мемлекет пен жеке меншік серіктестік аясында әлеуметтік мәселелер шешімін тауып, қазына қаржысы үнемделуде. Бүгін Пришахтинскіде Адарешка атты жаңа балабақша ашылды. Мектепке дейінгі білім беру мекемесі мен облыс әкімі Ерлан Қошанов танысты. Айта кетейік, жыл басынан биыл 2500 баланы балабақшамен қамту тапсырмасы қойылған еді. Адарешка балалар бақшасы Пришахтинскідегі 23-ші ықшамауданда ашылды. Мектепке дейінгі білім беретін мекеме 360 балаға есептелген. Мұндағы балалар 12 топта, 9 орыс, 3 қазақ тобына бөлініп тәрбиеленеді. Балабақшада асхана, оқу әдістемелік кабинет, сауықтыру орындары мен тұз шахтасы бар. Барлық бөлмелер қажетті құрылғылармен жабдықталған. Болашақта 70 қызметкер жұмыс атқарады деп көзделуде. Детский сад Адарешка подписали с управлением образования. Адарешка балалар бақшасы білім басқармасымен келісім шартқа отырып, мемлекеттік жекеменшіктік әріптестік орнатты. Енді 20 жылға дейін мемлекеттік тапсырысты орындайды. Біз білім бағдарламасы бойынша балаларға инновациялық үлгіде білім беру, тәрбиелеу, сауықтыру шараларын жүргіземіз. Бұл балабақша әсіресе осы көшеде тұратын ата-аналар мен балалар үшін тиімді болып тұр. Ерсін Беркінбаев та сондай балғындардың бірі. Енді жаңа заманауи балабақшада тәрбиеленіп, білім алып шықпақ. Атың кім? Есім. Неше жастасың? 4-те жақты. Ойнаймыз, сабақ. Үйренеміз. Сабақ үйренеміз. Он позволяет каждому ребенку стабилизировать его эмоциональное состояние. Каждый ребенок путем игры решает свои сложные задачи.
развития. Он в то же время познает этот мир и их приветствует. Адарешка балабақшасын облыс әкімі шенеуіктер аралап көріп, робототехника ойын құралдарын сыйлыққа тартты. Қарағандыда мектепке дейінгі мекемелерге кезекте 3-ден 6 жасқа дейінгі 6200-ден астам бала тұр. 2018 жылдың соңына дейін балабақшаларда орын тапшылығы толықтай шешілуі тиіс. Жаңабек Нарыф, Ержан Алипов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда жылу маусымының басталғанына 2 айға жуық уақыт өтсе де, Теміртаудағы нөмірі 2-ші жылу электроорталығының 6-ші жылыту қазандығы әлі жөнделу үстінде. Сондай ақ қысқа мерзімде автокөлік жолдарының тазалығы жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету басты мәселе. Бұл мәселелер облыс әкімдігіндегі аппарат жиында талқыланды. Облыста жылу орталықтары жұмыс атқарып тұр. Қысқы кезеңге жалпы дайын. Қосымша қорда жанармай жеткілікті. Жұмыскерлер штаттық режимде еңбек етеді. Теміртаудағы 2-ші жылу электр орталығында 4 жылыту қазандығы жұмыс істейді. 1 жылыту қазандығы жөнделіп жатыр. Тағы бірі қосалқы ретінде дайын тұр. Алдағы мереке күндері аудан қалалар мен мекемелердегі энергия орталықтарында төтенше жағдайдың алдын алу үшін тәуліктік кезекшілік ұйымдастыру қажет. Акимом городов и районов совместно с руководителями. Аудан қала әкімдері су, жылу, жарық мекемелерін басшыларымен бірлесіп жұмыс жүргізіп, энергия орталықтарында қатан бақылауды күшейту керек. Бұл орындарда күндіз-түні кезекшілік жасап, апаттық бригадалар құрылуы тиіс, және олар қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етілуі керек. Облыс әкімі өткен жылы Теміртаудың халқы қыстың күні жылусыз қалғандықтан 2-ші жылу орталығы үшін қатты алаңдайтынды жасырған жоқ. Теміртау қаласы әкімінің пікірінше, желтоқсан айында 2-ші жылу электр орталығы толықтай дайын болмақ. Сонымен қатар Қарағанды қаласының әкімі де қысқы маусымға жылу орталықтар дайын деп отыр. Я думаю, что к 1-му числу у нас должен нормально выдавать, потому что там все эти подшипники, они сейчас там их пересматривают, узлы перетягивают. Те моменты, которые были. Там проходит в целом в штатном режиме, отключений нет. На ТЭЦ-1 у нас сейчас работают 5 котлов, 4 турбины, 2 котла у нас в резерве. У нас по углю 56 дней, по мазуту 135 дней. Жиында қарастырылған тағы бір мәселе республикалық және облыстық маңызды автокөлік жолдарының қыстың күндер тазалығын қамтамасыз ету. Республикалық жолдардың тазалығына жауапты Қазавтожол компаниясында былтырғы жылы 15 техника болса, биыл 56 техникаға жеткен. Сонымен қатар жол бойында құрылыстар да жүргізіліп жатыр. Қарағанды Теміртау жолындағы көпірасы жол желтоқсан айының алғашқы 10 күндігінде қолданысқа берілмек. Облыста 121 бірлік техника 13 мекемеде жұмыс атқарып жатыр. Жолдар таза. Өткен жылғы жаңбырда көктайғақтан жолдар қалыпқа келтірілді. Техника жеткілікті. Жиын соңында аймақ басшысы желтоқсанның бірі мерекеден соң қала ішіндегі жүргізіліп жатқан құрылыстарды аралап шығатынын да ескертті. Сондай-ақ сала басшыларына автокөлік жолдарына жауапты барлық мекемелердің техника мен қажетті құрал-жабдықпен қамтылғанын, ендігі жолдардың жауапкершілігі осы мекемелердің басшыларында екенін де атап өтті. Жаңабек Нарыф, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал шахарымызда қалашылық бағытта электробус қатынай бастайды. Әзірге жалғыз экоколик үйреншікті автобустармен салыстырғанда экологиялық таза және үнемді болады деп күтілуде. Электр қуатымен қозғалатын көлікті ең алдымен қала әкімі Нұрлан Әубәкіров пен бұқаралық ақпарат өкілдері сынап көрді. Электробус не бәрі 8-10 минут ішінде толық қуатталып, 70 шақырымды тоқтамай жүруге қауқарлы. Көлік құралының техникалық жағдайын шынай уақытта қадағалап, оны басқарып отыратын тетіктермен жабдықталған. Әзірге экологиялық автобус қаламызда тестілеу кезеңінен өтуде. Заманауи қоғамдық көлікті ең алдымен қала әкімі Нұрлан Әубәкіров пен бұқаралық ақпарат өкілдері сынап көрді. Ендігі мақсат қыс мезгіліне шыдамды болып келе ме жоқ па, соны тексеру, дейді Нұрлан Әубәкіров. Бұл автобустарды ең алдымен экспода пайдаланған болатын. Халықтың көңілінен шықты деуге де болады. Енді міне Қарағанды қаласында тестілеуден өтуде. Желтоқсан соңына дейін сынамақшымыз. Аязды күндерге шыдай ма жоқ па тексереміз. Жанармайдың бағасы өсуде, ол ешкімге құпия емес. Сондықтан электроавтобустар үнемді болып келеді. Жолаушылардың арасында автобусты жасап шыққан компания өкілі де болды. Ол электроавтобусы инновациялық технологиялармен өндірілген аккумуляторды пайдаланатынын атап өтті. Бұл жерде біз қуаттылығы жоғары батареяларды пайдаланамыз, және суыққа төзімді болып келеді, бірақ оны да тексеру керек. Мысалы, сіздің ұялы телефоныңыздың батареясы 1-1,5 жылға жетсе, біздің есебіміз бойынша электробустарға орнатқан батареялар 10 жылға дейін жарамды.
Әзірге қуаттау құрылғы Майқұдық автовокзалында және оңтүстік шығыстың 30-шы шағын ауданында орнатылған. Өндірушілер тара жолаушылар тасымалдаушылармен келісім шартқа қол қойды. Енді ТМД елдерінің көлікті компаниялармен келіссөздер жүргізілуде. Қала басшысы Нұрлан Әубәкіров электрлік автобустың артықшылықтарын жоғары бағалады. Әрі үйреншікті автобустармен салыстырғанда экологиялық таза және үнемді болады деп күтілуде. Айжышқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды Дубовка кенті бағытындағы тас жолда жантүршігерлік жол көлік оқиғасы орын алды. 27-ші қараша күні тал түсте Kia Rio маркалы көліктің жүргізушісі қарсы беттегі Toyota-мен соқтығысқан. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Куәгерлер түсірген мына бейне жазбадан Kia Rio маркалы жеңіл көліктің қанылтыр қалбырдай майысқанын анық байқауға болады. Салдары қорқынышты болғанымен қос көліктің жүргізушілері де аман. Дегенмен Kia көлігінің 34 жастағы жүргізушісі әйел адам түрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілген. Полиция қызметкерлерінің алдын ала болжамы бойынша азаматша алдындағы көлікті басып озу үшін қарсы бетке шығып, Toyota RAV4 жол талғамайтын көлігімен бетпе-бет соқтығысқан. Екінші көлік тізгінінде болған 40 жастағы азаматқа оқиға орнында көмек көрсетілді. Жол көлік оқиғасының салдарынан Kia Rio автокөлігінің жүргізушісі әртүрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жатқызылса, Toyota RAV4 автокөлігінің жүргізушісіне алғашқы медициналық көмек көрсетілді. Бүгінгі таңда аталған факті бойынша тиісті сараптамалар тағайындалып, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 1-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Ал селфи жасаймын деп тоққа түскен жеткіншек жансақтау бөлімінде қайтыс болды. 14 жастағы мектеп оқушысы бір апта бойы Қарағандының күйік орталығында ес-түссіз жатқан еді. Ақ халаттылар денесінің 63% күйіп кеткен жеткіншектің өмірін сақтауға мүмкіндік болмағанын айтады. Денесінің оң жағын әсіресе аяқ қолдарын толықтай күйік шалған бала есіне келмей жан тапсырған. Ал 4% күйік алған 12 жастағы оқушы үйіне қайтарылыпты. Оның өміріне дәрігерлер қауіп жоқ дейді. Қарағандылық екі жеткіншек осыдан бір апта бұрын ұялы телефонға суретке түсу үшін пойызға мініп тоққа түсіп қалған еді. Оқиға Қарағандының теміржол стансасында болған. Аймағымызда 3D форматтағы протездеуге арналған жаңа технологиялардың жобалары дайындалды. Бұл жайында Қарағанды облысын жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасында өткен дөңгелек үстел барысында белгілі болды. Мүгедектер бірлестігінің өкілдері заманауи протездермен танысып өз пікірлерін білдірді. Бұл ұсыныстардың барлығы өнертабыс жұмысын жүзеге асыруда ескерілетін болады. Аталмыш шараға мүгедектердің үкіметтік емес ұйымдарының өкілдері, медициналық және әлеуметтік сараптама мамандары, Қарағанды облысының жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының қызметкерлері қатысты. Дөңгелек үстелге қатысушылар 3D форматтағы протездеуге арналған жаңа технологияларды іске асыру мәселесін талқылады. Сондай-ақ мүгедектер бірлестігінің өкілдері өз пікірлерін ортаға салды. Я могу сказать, как я хожу на протезе с 89 года, при отеке, при когда ходьбе, идет отек на культю. Ей деваться некуда в жестком пластике, и начинается те же натирания, хоть 3D, хоть 5. Айта кету керек, 3D форматтағы протезді қолдану оңайға соқпақ. Сондай-ақ мүмкіншілігі шектеулі адамдардың өмірін айтарлықтай жеңілдететін болады. Әзірге жоба даму сатысында тұр. Ал келесі жылы мүгедектер жаңа технологияны пайдаланып көретін болады. Мемлекеттік тапсырма аясында протездік ортопедиялық орталықтың көмек көрсету бойынша қызметтері Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігімен келісімшарт жасау арқылы жүзеге асырылады. Арнайы медициналық көрсеткіштері бар азаматтарға жаңағы жіліншік протездері, аяқ қол протездерін министрліктің арнайы тапсырмасы солардың қаражат есебінен Алматы қаласында осы протездермен айналысады. Ол үшін жаңағы жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімдеріне өтініш білдіру керек, сол ғылыми орталыққа бару қажеттілігі жөнінде. Сондықтан біз осы жерден жолдама береміз, сол жолдаманың негізінде Алматыдан протездер ала алады. Республикалық, яғни министрліктің қаражат есебінен. Ағымдағы жылдың тамыз айында елімізде ең алғашқы 3D форматтағы протезді технология жүзеге асырылған болатын. Жаңа технологияның материалдары Испания, Ұлыбритания және Ресей елдерінің компанияларында өндіріледі. Толық жетілдірілген протездер азаматтарға тегін берілетін болады. Біздің жаңа орталықтың жұмысымен таныстыру, біздің жұмыс жалпы орталық протезді ортопедиялық көмекпен
Қазіргі таңда медицинадағы алдыңғы қатарлы технологиялар азаматтарды қуантпай қоймайды. Алдағы уақытта мүмкіндігі шектеулі жандар жеке жүйесіне механикалық протездерді бекітетін бионикалық протездерді пайдаланулары мүмкін. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Еліміздегі сот жүйесіне электронды сот өндірісін енгізу жұмыстарына байланысты ендігі кезекте үйде отырып-ақ сотқа арыз талаптарды, шағымдарды немесе апелляцияны ұсынуға болады. Осы және өзге де жаңа инновацияларды Қарағанды облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының қызметкерлері таныстырды. Қазіргі таңда мемлекеттің басты мақсаты әлемдегі бәсекеге қабілетті 30 елдің қатарына ену. Заманауи талапқа сәйкес республикамыздың сот жүйесінде электронды сот өндірісін енгізу жұмыстары қарқын алуда. Олардың барлығы әділдік пен ашықты жүзеге асыруға бағытталған. Осыған байланысты Қарағанды облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соты жаңа жүйемен жабдықталды. Жаңартылған инновациялар қатарында азаматтардың сотқа қашықтан жүгінуге мүмкіндік беретін электронды сот кабинеті қызметі іске қосылды. Жаңа өзгерістер арқылы сот құжаттарымен танысу сервисі, сот процестеріндегі бейне дыбыс жазба жүйесі, SMS және электронды хабарламалар тарату жобалары жүзеге асырылуда. Бейне дыбыс жазылым, халықтың қол жетімділігі, айқындылығы, сот мәжілісінің жаңағы сотталушылардың қазіргі бұрынғы қағаз жүзіндегіден қарағанда электрондық нұсқада жаңағы көп шағымның түспеуі жаңағы сот хаттамаларына. Оның өзі бір жұмыстың жеңілдеуі болып есептелінеді. Тағы бір айтар кететін жай жаңағы сот актілерінде сот хатшылары, судьялардың электрондық қол нұсқаларын қоюы. Бұл жаңағы басқа бөтен адамның қол соғылмаушылығы сот актілеріне болып есептелінеді. Қарағанды облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотындағы өзгерістердің арасында төрелік бағдарламасы ерекше рөл атқарады. Себебі бұл жоба сот ісін жүргізуді жеңілдетеді және мерзімдерін сақтауын бақылауды жүзеге асырады. Тағы бір оңтайлы мәселе ол бейне байланыс арқылы сот отырысына қатысу. Алыс аудандарда тұратын істер бойынша куәгерлер, жәбірленушілер, сарапшылар, жазасын өтеп жатқан сотталушылар сол өзінің аудандық сот немесе мекемелер арқылы орнатылған бейне байланысқа шығып, айғақ берулеріне болады. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Қазақстан бокс федерациясы Геннадий Головкин атындағы дене шынықтыру және сауықтыру кешеніне олимпиадалық талаптардағы шаршалан сыйға тартты. Айта кету керек, бұл шаршалан 2016 жылы Астана қаласында өткен әлем чемпионатында қолданылған болатын. Байрақты бәсекеде 4-6 медальға қол жеткізген қазақстандық спортшылар айды аспанға шығарған болатын. Бұдан бөлек 200-ден астам жас спортшыға спорттық киімдер мен құрал жабдықтар берілді. Салтанатты шара Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіровтің қатысуымен өтті. Қазіргі таңда қарағандылық жас спортшылардың дайындықтары үшін барлық жағдай жасалған. Тіпті олар Геннадий Головкин атындағы дене шынықтыру және сауықтыру кешеніне барып, тегін жаттыға алады. Бокстан Қазақстан Республикасы мемлекеттік жаттықтырушысы Болат Әбдірахманов федерация атынан орталыққа олимпиадалық шаршаланын табыстады. Сондай-ақ жас боксшыларға спорттық киімдер, бокс қолғаптары мен грушалары, зілтемірлерді және аяқ киімдерді сыйға тартты. Болат Әбдірахманов жас боксшылардың шыңдалуына қосқан үлестері болашақта жеңістің кепілі болатынына сенімді. Вы видели, сколько здесь ребят, желающих заниматься. Қазақстан бокс федерациясы осындай үлкен спорт кешеніне мықты боксшылар шығатынына сенімді. Балалардың барлығын көрдік. Олардың чемпион болуға деген армандары көздерінен ақ көрініп тұр. Бұл жас боксшылар болашақта Геннадий Головкин, Серік Сәпиев сынды ағаларының ізін жалғастыратынына сенімдімін.
Шараға Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров те қатысты. Қала басшысы жас боксшыларға алдағы уақытта болатын жекпе-жектеріне сәттілік тіледі. Сондай-ақ аталмыш спорт кешенінің қабырғасынан атақты боксшылардың шығатынына және әлемдік деңгейде бірнеше рет еліміздің жалауын көкке көтеретініне сенімін білдірді. Я очень рад, что многие наши ребята. Біздің балаларымыздың көбі бокспен айналысатына қуаныштымын. Сыйға тартылған спортты құрал жабдықтардың арқасында жас боксшыларымыз болашақта әлемдік шыңға көтерілетіне сенімді. Осы жерде тұрғандардың арасында олимпиада және әлем чемпиондары бар деп ойлаймын. Естеріңізге салсақ, Геннадий Головкин атындағы дене шынықтыру және сауықтыру кешені ағымдағы жылдың маусым айында ашылған болатын. Орталық атақты боксшының туып өскен жері Майқұдық елді мекенінде орналасқан. Жаңа үш қабатты ғимаратта бассейн, ауыр атлетика, әмбебап спорт және бокс залы бар. Қазіргі таңда спорт кешенінде 1500 бала жаттығумен айналысады. Оның ішінде 250 жас спортшы бокспен шұғылданады. Айдана Несіпбай, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші қарағанды тілшіміз. Қатарынан 5-ші жеңіс Сарыға хоккей клубы жеңісті жорығын жалғастыруда. 27-ші қараша күні жерлестеріміз өз айдындарында ресейлік Учалы қаласынан келген Горняк клубын жеңіп, ұпай еншіледі. Кездесу қарағандылық ұжымның пайдасына 1-4 есебімен аяқталды. Жоғарғы хоккей лигасын аутсайдермен кездесу қарағандылықтарға аса үлкен мәселе туындатпайтыны басынан белгілейді. Дегенмен мұз айдынында кез келген жағдайдың орын алуы мүмкін, бірақ бұл жолы емес. Себебі кездесудегі есеп ойынын 7-ші минутында ашылды. Нәтижелі соққымен көзге түскен Станислав Альшевский болды. Алайда көзілеспе жылдамдықпен қонақтар есепті теңестіріп кетті. Тағы бір минуттан кейін Артур Сарваров қарағандылықтарды кезектірет алға шығарды. Бірінші 20 минуттықтың соңғы секундтарында Айрат Зиязов қонақтардың қақпасына 3-ші шайбаны тоғытты. Екінші ойын бөлігінде айтарлықтай өзгеріс орын алмады. Ал қорытынды кезеңде Эдгар Сиксна есепті 4-1 жеткізді. Төрешінің соңғы сықырығы жерлестеріміздің ірі жеңісін тіркеді. Айта кетейік, соңғы 5 ойында да қарағандылықтарға жаңа жаттықтырушы жетекшілік етеді және жаңа бапкер мен біздің ұжым әзірге жеңіліп көрмеді. Әрине, жаңа жаттықтырушы өзін жақсы жағынан көрсетіп, көрінгісі келеді. Команда тек жеңіс үшін айдынға шығады. Мен сол себепті де жетістікке жеттік деп ойлаймын. Ойын үлгісінде кішкене өзгерістер орын алды. Қорғаныста сәл абайлап, сауатты ойнауды үйрендік. Дегенмен жеңіске қарамастан Сарыарқаның бас жаттықтырушысы Дмитрий Крамаренко кездесу барысында көп қателіктерді көзі шалғанын айтты. Бәрі тамаша болды деп айта алмаймын. Жекелей ойыншылардың қателіктері орын алды. Пас беру мен ойын мазмұнда сүлеңсіз көріністер болды. Қолымыздан ең жақсы келгені бұл жоғары дәрежеде жігер таныту. Кездесу бойы ойыншылар саны кем болғанда да жақсы ойнадық. Бүгін бұл біздің артықшылығымыз болды. Алғаш кезеңде көп мүмкіндіктерді пайдаландық. Жақсы шабуыл мен қарымта шабуылды ұйымдастырдық. Нәтижесінде жеңіске жеттік. Жігіттерді бүгінгі жеңісімен құттықтаймын. Жерлестеріміздің өз айдындарындағы ойындар сериясы жалғасады. 29-ші қараша күні қарағандылық ұжым Орск қаласынан келген Южный Урал хоккей клубымен күш сынасатын болады. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.